Мен Кусейнова Саман Сайрамбекова, Казахстан Республикасының азаматшасымын. Қаңтар айында бейбіт шеруге қатысқан азаматтарымыз, нақақ қамалған азаматтарымызға бостандық беруді талап етемін. Және бейбіт шеруге қатысқан азаматтарымызды қудалауды, бопсалауды тоқтатуларыңызды талап етемін. Қасым-Жомарт Кемелұлы, қазақ халқы террорист емес. Мен Астана қаласының белсенсі Жанбаева Венера. Билікке қоятын талабым. Тоқаев, бейбіт шеруге шыққан қазақтарды, ұруды, соғуды, жаншуды тоқтатыңдар. Халық террорист емес. Мен Фариза Беспаева, Астана қаласының азаматтық белсендісі. 2022 жылы Қазақстан халқы қаңтар айында өзінің конституциялық құқығына сүйене отырып, жаппай бейбіт митинге шықты. Сол митингіде қауіпсіздік шараларды ұстана отырып, ешқандай жаман әрекеттерге бармағаны белгілі болды. Ал билік тарапынан сол күндері өлтіру, сындыру, қирату, бүлік шығару, провокациялар жасалғаны тағы белгілі болды. Сол үшін билікке қояр талабым, осы оқиғалар бойынша жасақталған тәуелсіз комиссияға халықаралық эксперттерді қосуды талап етемін. Өлтірілгендерге, ұсталғандарға террорист деп жала жабу тоқтатылсын. Және де ұсталғандар босатылсын. Ата заңымызда айтылғандай, адам өмірі ең басты құндылық. Сол үшін мына халқына оқ атқан билікті өздерінің орнын босатуды талап етемін. Здравствуйте. Я гражданская активистка Сия Бакаева, город Астана. В эти тяжелые для страны дни, когда людей незаконно задерживают, подвергают давлению, хочу обратиться к властям Казахстана, к Токаеву, с требованиями немедленно прекратить репрессии против мирных жителей страны. Народ Казахстана не террористы. Они имеют право на выражение мирного своего мнения, своих требований. Прекратить репрессии, прекратить пытки требую. Прекратить заставлять людей под пытками оговаривать себя. Также требую освободить всех незаконно задержанных мирных граждан. Третье требую, чтобы были опубликованы полностью списки погибших в эти кровавые январские дни, а также задержанных мирных граждан. Бейбіт шеруге шығып, қудалауға ұшыраған барлық азаматтар шұғыл босатылсын, және билік тарапынан қудалау шұғыл тоқтатылсын. ОДКБ әскері кірмесін екінші қайтып. Қазақстан Республикасы азаматы, Астана қаласының тұрғыны, белсенді Аязбеков Аужан. Қазақстан бойынша қаңтар айында болған бейбіт шеруге қатысқан Қазақстан азаматтарын қамауға алып, ұрып, соғып, өтірік жала жабуды тоқтатсын. Қазақ халқы террорист емес. Қамаудағы бүкіл азаматтарды босатуын талап етем. Армысындар ағайындар. Бүгін міне қаңтардың 24-і жексенбі. Міне 20 күн, 19 күн өтті. Міне ұры жүйенің қылмысын әшкерлеп, қазақтың өзіміздің азаматтарды, өзіміздің халқымызды абаққа жауып, сонда қинатып, өзінше халқымыздың бәрімізді санап, нағыз террорист деп, енді экстремистен террористке көшірді. Сондықтан мен айтатын, мына ұры жүйенің несіне, қылмысына біз белсенді азаматтар, мен секілді, Сарқытбек Мұстафин секілді азаматтар қарсы шығып отырмыз. Сондықтан мен айтарым халқыңға, тыңдамаңдар, мына Тоқаевты, особенно мына силовиктерге, всем обращаюсь, всем силовикам, полицейским, спецслужбам, их у вас называют народ уже карателями, вы выполняете волю этого Назарбаева, жулика-вора. Они защищают интересы своего богатства.
И последствия останутся, вы останетесь виноватым. Поэтому немножко логику включите и применяйте оружие против собственного рода. Не выполняйте приказы, это преступные приказы, это Токаева. Токаев никто, его мой народ не выбирал, не избирал. Он изменник родины. Он пригласил иностранные войска, тоже попросил этого же и кремлевского оккупанта на фашистский режим Кремля действовать беспредельно на моей исторической земле. Поэтому мы, казахи, против этого оккупанта. Мы против этого тохаевского режима. Тохаев никто. И он сейчас будет перед мировым сообществом отвечать. Но в первую очередь он должен отвечать перед своим собственным народом. Поэтому я призываю свой народ не подчиняться этому режиму. Мы должны стать нацией. Мы самая мощная страна, богатая страна в мире. Поэтому я призываю свой народ. Будьте граждане своей страны. Выходитесь, не таясь, открыто, демонстративно. Но не... Ни в коем случае не подавайтесь провокации, ни в коем случае не бросайте окурки, не бросайте листовки. Мы должны мирно, то есть, как призывает нас великий, как наш Арон Атабек, хоть и Серичан Бляш, хоть и Мухтар Аблязов, все призывают мирно, демонстративно смесить этот режим. Поэтому я призываю свой казахский народ встать с колен. Скоро начнется это все полностью. Мы эту систему поменяем. Мы ничем не хуже американцев, японцев или сингапурцев. Мы нация такой же народ, как и все. Поэтому я призываю свой казахский народ примкнуть к этому цивилизованному миру. Будьте вежливы, не агрессивны. Я призываю свой народ активно выступать против этого режима. Алга, Казахстан!